Менің Ұлжан деген әпшем бар еді, өте сұрып салма ақын еді. Енді мен сендім, бұл жалғасады екен, әлі көресің, шығады ұрпақтан деп еді. Сол енді, айналайын Гүлсім, саған келіп басыңа қоныпты. Жолың ақ болсын, басыңа бақ қонсын. Тек қана өрге қарай жүзе бер. Дүниеде не мықты, анаң мықты, батыр да, бай да ананың тар құрсағынан шықты. Күлсімжан, айналайын, міне, Зәуре жеңшемнің бір тұршы, бір қадам алға шықшы деп, жеңше, құтты болсын. Міне, әрине, Қошеметтеріңіз. Менің жаңағы Қуандық көкем көре алмай кетті, бірақ Қуандық көкем де білді. Сонда менің қызым да бар, нағашымыздан келген екен ғой деген бір сөздердің бәрі кешелі бері көз алдымнан өтіп жатыр. Айналайын Гүлсім, өрбіте бер, осыған рахмет, осыған да неше қуанып отырмын. Тек қана алға.